Түневінке марафонға кетсек, түневін сіз диктантнен бұтын қырым татарларнен пайлаштыңыз. Чоқ ма адам қошылды? Кенеде айтмақ мүмкін, кечкен сен едек кебе өле бір дережеде, мен сайысыны да өле бір доғырдан доғыры білмейм, бір хачиуз адам қошылды, сағ олсынлар. Мен білесем, егер чалышсақ, бұл сайысы да арттырар. Ама жевабларымыз да келді, чоқ адам сағ олыңыз дейлер, тешкірлер білдірелер. Кенеде айтмақ астым, ең бірінші мақсадымыз әлбетте мұнда бұрысының өле білгілеріні сыналамақ дегілде, халқымыздың, ана тіліміздің меселесіне бір дыққатыны кенеде чекмеге, оларына бұл тіл меселесін етрафында бірлештірмеге тұрышты. Бұл мевзу кенеде өле бір четте кечмесін деп, өле бір күніне бізлер бір дақам, он дақам, ярым саат бұл тіліміз ақында түшініп алайық, не ола, насыл проблемлер бар, насыл бір бекім ғалибелер бар. Сақ олсынлар, башқа да тешебіслер, тешкелятлар, қошылалар, мына Қырым Junior Flashmob ярышыны өле бір япты. Бізде Қырымда енді өле қоранталар да бар, қайда ана бабалары да, балалары да өле бір ролик шығарып, шиырларын оқып, түркілерін ерлап интернетте ерлештірелер. Оның үшін мен бұна епсіне бақып, инанам, не есе тіліміз яшайжақ, бекім шынды гүзел өле бір керекле алда олмаса да, келечекте мына көреміз балачықлар оны өз өмізларында, яда өле бір айтсақ, өз тілінден оны яшамаға диван еттіре жекілі.